жалпы қазіргі өзіңіздің еңбек етіп атқан Көксу ауданының орталық ауруханасының ахуалы қалай? Коронавирус бүткіл әлемдік пандемияға айналған ауру. Енді қазіргі біздің жалпы Қазақстанда әр ауданда, әр облыста тарап жатқан көбінде мына пневмония, өкпе қабынуымен науқастар ауырып жатыр. Жалпы біздің Көксу ауданында ауырған адамдар жоқ деп айта алмаймын, бар. Ауырып жатыр. Негізінен ауырған адамдардың көбі дер кезінде емдік шараларын, жаңа диагностикалық зерттеулер қолданып, дәрігерлік кеңеспен толық қамтамасыз етіп жатыр. Негізі бұл жалпы етік тарап кеткендіктен ауылдан да, аудан орталығынан да көп шығып жатыр.